Өте көңіл күйім жақсы болып жүрген еді негізі. Алматы жаңалықтарды көріп, көңіл күйім қатты түсіп кетті. Ана Айдана Ернар таңдады дейді ма, білмеймін, бір директ адамдар жіберіп жатыр, қосайық, көрдіңіздер ма деп. Негізі мен ағайын бауырлар спокойно отношения қалаймын, ешқандай эмоционал качелясыз, спокойно отбасы құрып деген сияқты ше. Бұлай жалғаса беретін болса, білмеймін енді, если честно. Вообще настроение быт шығып кетті қазір. Баршаңызға жұма мүбәрак болсын. Бүгін өз өте керемет, ерекше күн болып тұр. Құрбан айт, одан бөлек мен баламның туған күні, үлкен балам. Еще ең қызығы, бауырымның келіншегі босанып, яғни жеңгеміз тоже бір туған күн болып жатыр. В общем, өте қызық болады біздің. Аллаға шүкір, отбасымызда бақ береке келіп жатыр. Сол себепті отбасымыз бақытты болсын, бәле жаладан, тіл көзден сақтасын, құдай қаласа. Мындай, в общем, племянник туылды ғой, двойной құтты болсын, двойной праздник. Аллахтың қалауы, Аллаға мың да бір шүкір. Ой, ой, мыналардың. Здравствуйте. Постоянно гости, постоянно клиенты. Вот день рождения у него сегодня, вот. Проходите. День рождения. No. No. Маған қандай керек? Өйстіп жүреміз шопинг жасап. Қалайсың, Азат? Кән, е, Азат, қара, қалайсың? Жақсы. Ой, молодец. Кім баласың? Турандым. Тәкен. Менен робот. Аласың ба осыны, роботты? Да. Ал онда. Мен Ал. қандай? Ой, ой, сен кім баласың? Папаң баласың ба? Май. Мамай мынау? Да. Қайсың? Робот. Оны ойнай алмайсың ғой оны. Мынандай ойыншық алды. Мынаған сен де. Че, ризасың ба? Иә. Кет, кеттік. Осылай. Ал, ағайындар, жұма мүбәрак болсын. Екен. Ой, ой, сен басың деп ма? Дәу ма? Дәу. Нақас аламыз біз. Дәу екен. Бірсі. Мхм. Сен де. Ой, молодец. Үйде осындай дәу үлкен неміз бар. Алдым. Ақшалар алдың ба? Редиска. Серат огурцы теріп жатырмыз. Кән, көрсетші. Дәу екен, иә? Вау. Утра көзімді аша салысымен сала отырып мына суреттерді, білмеймін, көңілім босап, жылап отырмын. Даже сама не знаю, типа қуаныштан деп те айта алмаймын, қайғырып деп те айта алмаймын, білмеймін, просто так көзіме жас келіп жатады. Иногда мен өстіп, негізі мен өте жүрегі жұмсақ адаммын на самом деле, болмашы нәрселерге өстіп жылап қала беретінім бар, қанша жерде мықты көрінгенмен. Какая красота! Қыздар, күні ертең сіз сол деген цветочный магазиннің открытиясы болғалы жатыр, яғни 7-сі күні сағат 18.00-де, адресі Атырбекова 159/5. Мен де міндетті түрде келемін и сіздерді сол жақта күтемін. Қалайсыңдар? В общем, мына тәтем қасыма келіп алған. Мен ауырып тұрмын, короче. Шығайық та сыртқа. Мен, короче, әлсіреп, тұмау тиіп қалды, соған даусым да ондай біртүрлі болып тұр. Ауырып жатсаң, жата бересің. Ертең шығайық деп. Хотя кеше укол салдырдым, дәрі іштім, бірақ самолетте бір пиво ішіп қойған бар енді, содан кейін одан сайын әбіржіп тұрмын. Короче, мынау боянып, сыланып, в общем, мозгамды итеріп жатыр. Бір сағат ұйықтап алайын десем, ұйқы бермей жатыр. Көтіңе укол саламын дейді еще, құлағына біресе. Жоқ, айтып жатырмын, мен укол сала аламын, укол салып берейін деп жатырмын. Сен ойлап айтып жатырсың. Жоқ, өтірік, просто құйрығымды көргісі келіп тұр да, короче. Ужас. Дыш, дыш. Құйрығымды теспекші ғой, короче. Ай, ауырып жатырмын. Тұрдым, кішкене түрді реттеп алдық енді. Кеше кішкене сағат қадалып қалдым, білесіздер. Отырық сол ойланып, андай вид болып тұр. Ана апайдың өзінің вайбы бар екен кәдімгі. Опа, әпшем әкетіп жатыр. Чәйін жақсы беріп қояды екен өзі. Тип келе жатыр. Оп. Инстаграм тұрасың ба? Қоясың, короче. Бір саған айт. Телеграмға кетіп жатыр ғой. Жоқ, енді саған ана қыз ұнайды деп. Қыздарға қарап жүр, не дейсіз? Қарап жүр ма? Қарай берсін. Сен қосаяқтағы ана қыз сияқты сұрап жатсың ғой. Сізге мындай сұрақ қойып жатыр екен, не дейсіз? Шаршап кеттім, қарай берсін. Да? Өзі де сақал. Мынаны ұрсын, ана жерде жаңа бір сақалды жігітті обсуждать етті ғой. Айтқан жоқсың ба енді? Жоқ, туалетке кіріп біреумен сөйлесті бүгін. Қашан? Қандай туалетке? Қай жерде сөйлесті? Ол бір адам ғой. Әдемі. Адамдар көп болсын дейсің ғой. Жақсы адамдар көп болсын. Жақсы адам ғой. Аты жоқ екен бірақ, аты жоқ екен. Аты. Аты кім десем, аты жоқ сияқты ғой. Ойбай. Бүйтіп енді менен өтіріктен бір не қылып алып бүйтіп. Нан ұрсын сөйлестің. Міне, Бағжан подтверждает. Нан ұрсын. Нан ұрсын. Бұл да сөйлескеннен кейін бізде сондай бір движение бар, істейміз да. Анталияда кім бар, если жазыңдар. Бір тимбилдинг істеп жүрмедік пе? Жиналып, костердің жанында өлең айт деген сияқты. Қалай? Еще Айгүлді үйде қалдырып кетеміз. Ау? Қалай? Үйде сөйлесіп жата беремін онда. Деген сияқты ғой. Сұмдық қызсың, иә? Қыз алды ма? Ба? А, май бар, анда бірдеңе жағып береді екен. Же, же. Сен ше жемейсің ба не? Ол не сонда? Май ма? Жағып бермейсің ба не? Жағып бер. Өзің жағып ал. Kaç tane istiyorsun? Е, мен мына ыстық қой десең. Bir tane mi? Buyurun. Жағып беріп мен қайтып жағамын. Жоқ, оның бүйтіп ақшасын өзің жаға бересің. Сыр алып. İki tane mi kral? А, сыр болса жемеймін. Сыр болса жемеймін. He? Тамақ ішуге келдік. Мына жердің бағасы примерно Ритц Карлтонмен почти бірдей екен. Бірақ дәмді сияқты да. Мына кісі енді еті бар нәрсе заказ етіп, біз андай бір каша болып тұр енді. Сол май слишком көп болып тұр, иә? Гастрит деп тұр ғой, короче. Многообещающий болып тұр. Мен сорпа ішейін деген болсам, бірақ сорпа бар екен. Амол который. Би ансамблін ортаға шақырамыз. Келіңіз. Мына айтсайшы. Қазір кіріп келеді. Андай жүрегім біртүрлі болып кеткен момент қой. Жүрегі біртүрлі болып береді ғой оның. Ойламадым деп айта алмайды екен қазір. Айгүл сізде бола ма? Айгүл сізде бола ма? Деп ше, Айгүл бері келсеңші. Неге деп ойлаймын. Осы моменттер өтіп кетті ма тез тез. И бірінші жұбым енді осы кісі. Бірінші жұбым деген қалай кетті вообще жалпы до конца осы болатын шығар енді бірақ. Жоқ, ақшасы бар, жап жас жігіт, түр десе түрі бар, в общем бәрі бар жігіт менің жігітім да, мен соны қалаймын. Бәрі бар. Полная комплектация. Айгүл. Сет, чё там? Ой. Қандай? Жыным ұстайды осы крыльцо бар ғой. Сет, чё там? Чё там? Сет ұйқы деген шығару керек қой енді. Айтпақшы бар екен ондай. Сет ұйқы. Ұйықта. Сіз ауырып жатқан едіңіз ғой, чё там? Кішкене ауырып. Чё там ауырып жатқан болсың? Сет ауырып жатырмын. Сет ауырып жатырмын. Гуленок. Ничего. Неге настроениең жоқ? Нормально. Ау, Жақсы. түсінбедім. Класстас деп жатырмын мына жақта мен. А? Анталияда класстастар бар ма екен деп сол іздеп жатырмын. Әдемі, Класстас әдемі. болса қыдырып қайтатын. Да? Отыра беремін ба үйде деп ше. Дубайдағы әңгіме басталды десе, иә? Сондай сияқты. Мысықтар өйстіп қорықпай жатады екен, қараңыздаршы. Бізде мысықтар қашып жүреді ғой. Енді біз тамақ ішіп болдық сол енді мына. Осындай атмосфера болып тұр.